Орда бас ауданында Күркетау ғетінен Қазақстан деликатестерін өндіру цех ашылды. 2016 жылы Орда басы құс жауап кешілігі шектеулі серіктестігі аталған өнімдерді өндіруге ғылым қоры акционерлік қоғамынан грант жеңіп алған. Қазақстан деликатестері тек Күркетау ғетінен терең өңделіп жасалады. Цехтің қуаттылығы тәулігіне 5000 тонна өніммен шектелген. Алайда Қазақстанның ғалым қорының қолдауымен Күркетауықтан жасалған шұжық өнімдерінің өндірісі кеңейтілді және ұлғайтылды. Қазіргі таңда өнімнің көлемі 2,5 есеге артқан. Более 30 наименований и выпущено в производство. Қазіргі таңда цехтан 30 түрлі өнім шығады. Оның ішінде ысталған бадам шұжығы, ысталған күркетауық кеудесі. Бірақ біз осымен тоқтамаймыз. Қазір тек күркетауық етінен өндіріліп жатыр. Жақын арада жылқы, сиыр етінде өндіріске қосамыз. Өнімнің барлығы халал. Цех толық автоматтандыру жүйесімен жұмыс істейді. Заманауи жабдықтар, климаттық камера, термокамера, кептіргіштермен қамтылған. Мұндағы технологтар цехтің жұмысын онлайн бақылай алады. Бұл өз кезегінде өнімнің сапасын арттырмақ. Сайтқа шығарайын деп отырмын. Саяхат деген аты саяхат. Бұл жаңағы қойдың ішегінен жасалады обложкасы. Таза еттен, үндіктің етінен таза. Ешқандай қоспасы жоқ. Мына кісі, мына неге палшыққа іледі одан, рамаға іреміз. О, рамадан ары қарай неге пешкаға апарады түсіруге. Шұжық цехында 45 адам жұмыс істейді. Өндірісті іске асыруға 950 миллион теңге жұмсалған. Цех мамандарының айтуынша, Қазақстан деликатестері шетелдік өнімнен кем түспейді. Алдағы уақытта бұл өнімдерді Біріккен Араб Әмірлігі мен Францияға экспортқа шығару жоспарланып отыр. Олжас Айдарбек, Амантай Өлбек, Сұлтан Бақытжанұлы, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.